Жастар жағандық өзгерістерге қарамастан рухани мәдени құндылықтарды ұмытпауға тиіс. Әр азамат өз елінің ғана емес, өзге ұлттардың да құндылықтарын бағалап үйренгені үшін. Бұл туралы бүгін Қазақстанның халық партиясы ұйымдастырған «Қазақстан біздің ортақ үйіміз» атты онлайн кездесуде айтылды. Сондай-ақ мемлекеттің келешегі үшін білім мен заман көшінен қалмағаны абзал, дейді партия өкілдері. Жастар еліміздің негізгі қозғаушы күші, білім, инновация көшіне ілесуші, оның пайдасын елге әкелуші де солар. Дегенмен жастар еліміздің материалдық және рухани құндылықтарын сақтай отырып, мемлекетімізді нығайтуға, экономикасын дамытуға күш салуы тиіс. Біз осы бағытта кіші буын өкілдерімен жиі кездесулер өткізіп тұрамыз. Есірткі саудасының жастарын жарнамалауға жол бермеу керек. Қазақстан халық партиясының Батыс Қазақстан облысындағы өкілдері онлайн жиында осы тақырыпты талқылады. Қылмыстық кодекске өзгерту енгелі өңірде мұндай фактілер едәуір азайған, дегенмен түбегейлі жойылған жоқ. Мәселен, биыл облыс полицейлері есірткі саудасының жарнамалау бойынша 6 қылмыстық іс қозғалған. Қазір кінәлілер анықталып жатыр.